Наурыз берекесі қарсаңында ісмер қыз келіншектер өзара бақ сынасты. Бүгін анаға тағзым орталығының ұйымдастыруымен үкілі кәмшат облыстық тігіншілер байқауы өтті. Оған Тараз қаласы мен аудандардан 7 қолөнер шебері қатысты. Олар байқау шартына сәйкес 3 түрлі бас киім тігуі тиіс болды. Бұл байқауға өз нәсібін тігін кәсібінен тапқан нәзік жандылар қолөнер бұйымдарын қазылар алқасына таныстырды. Ой өрнектің мәні мен мағынасына тоқталды. Бұрымдылардың арасында тәжірибе алмасып, болашақта байланыс орнату, салт-дәстүрімізді сақтау әрі насихаттауға бағытталған бұл шара биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл байқаудың тағы бір негізгі түйіні облысымызда мынау мемлекеттен грант алып, өзінің ісін бастаған тігіншілерге қолдау көрсету болып табылады. Қыз баланы инемен жіп тәрбиелейді дейді ғой. Бұл тігіншілік өнері арқылы қыз балалар өздерінің бойындағы шыдамдылық, байсалдылық, төзімділік қасиеттерін дамытады, және де қазақтың ұлттық өнерін үйреніп, ісмерлігін, шеберлігін арғарай шыңдай түседі. Сондай-ақ жиын барысында кеш қонақтарына концерттік бағдарлама да ұсынылды. Жүзден жүйрік атанғандар арнайы сыйлықтармен марапатталды. Ардақ Сапибулла, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.